Ал Алматыда Зерделі ықшамаудандағы 30 үй толық нығайтылды. Бірнеше жыл бұрын мұндағы кейбір үйлер қисайып кеткен еді. 9 қабатты үйлер мемлекеттік бағдарлама бойынша шамамен 10 жыл бұрын салынған. Алғашқы жылы қабырғалары сыза түсіп, пәтерлердегі есік жақтаулары жарылып үйлер қисаяды. Бірақ тұрғындарды көшірместен ғимараттарды күшейту туралы шешім қабылданады. Жүргізілген жөндеуден соң мамандар көп қабатты үйлер адам тұруға жарамды деген қорытындыға келді. Зерделдегі 9 қабатты үйлер 2012-2016 жылдардың аралығында салынған. Құрылыс аяқталған соң бұл жерге тұрғындар жайғасып, қоныс тойын атап өтеді. Бірақ көп ұзамай алғашқы үйлер қисая бастайды. Одан кейін өзге үйлердің тұрғындары да дабыл қағады. Мамандардың зерттеуінен соң Зерделдегі 30 үйді күшейту туралы шешім қабылданады. Енді міне ғимараттардың іргетасы жөнделіп, үйлер түзетілді. Ол енді асық соғылған үйлер ғой негізінде. Бұлай енді качествосына келгенде, анау айтқандай бір не емес. Ақыр соққаннан кейін дұрыстап соққан дұрыса, екі ортада бәрі ипотекаға алғаннан кейін үйді қиналады. Жан жақтан қазып, трамбовай етті, немен цементтер жіберді үлкен аппараттармен әкеп. 7 сантиметр қисайды, 3 сантиметр қисайды, оны мен байқамадым. Қазір әйбет жақсы. Жалпы жағдай жақсы, жұмыс жасалынды, нәтижесі бар, бірақ ұзақ, долго, өте ұзақ жасайды. Күшейтілген үйлер пайдалануға жарамды. Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институтының мамандары осындай қорытынды жасаған. Қала әкімдігі де ғимараттардың қазіргі жағдайы қанағаттанарлық деп құрылыс нормаларына сай екенін растап отыр. На сегодняшний день. Бүгінгі таңда құрылыс басқармасы көп қабатты 30 үйдің алдын бойап, аумақтағы абаттандыру жұмыстарын да бітірді. Сонымен қатар 2022 жылы осы жерде аяқталмай қалған 2 тұрғын үй бұзылды. Олардың орнына саябақ ашу жоспарланып отыр. Ал біраз жыл Сарыуайымға салынған тұрғындарға жағдай жасау үшін ықшамауданда дене шынықтыру, сауықтыру кешенін мектеп пен колледж салу қарастырылған. Олардың құрылысы басталып та кетті. Ұлан Нарынбек, Ғафу Уәли, Радик Жакупов, хабар Алматыдан.